жобаның негізгі мақсаты бір терезе қағидаты бойынша азаматтардың өтініштерін қабылдау, азаматтарға мемлекеттік қызметтер көрсету және оларды толғандырып жүрген, қызықтыратын сұрақтары бойынша бір жерден жауап беру болып табылады. Және де бұл жоба азаматтардың барлық қажеттіліктерін бір жерден өтеу болып саналады. Бұл жоба осы 2022 жылдың күз айларына дейін жалғасады. Және де тиімді азаматтар тарапынан оң бағасын алған жағдайда жоба барлық республиканың барлық өңірлеріне тарқатылатын болады.